Тамара Яковлева прививканы сіңлісі коронавирус білен ауырғаннан сын ясатырға бола. Олы яшында вирус яқтырасын келмей, әсір хауханеге барырға аяқларым ауыртады. Күшмә бригадының ішік алдына келесін білгеш, бар ішін ташлап шыға. Бек жайлы, бек рәхәт. Шықтың да, міне, 2-3 минут, мұнда келіп жеттің, шираты да жоқ. Не язаларға керек түгіліні, самый вакцинация. Ковидом болели, переболели? Нет. Галина Сенцова да вакцинаны ішік алдында ясауларын ішіткеш отлап түгіл егіріп шықтымды. Не хочу болеть. Ауырысым келме, шерлесең де вакцина ясатқаш жеңілірек өтәділер бет. Кен сайын әлләнінде штамнар барлыққа келі тұрында сүйлейлер. Вакцинаны ішік алдында ясау фикірін 16-ші шахар хостаханасы қызметкерлері тәғдім етті. Олар хәр күні өз участокларына қораған ертлар янына шығып, тілеушілерге прививка сала. Кішілерге ұшанышылырақ болсын үшін хәр участокның өз табибы келе. Бригадада 2 кіші. Башта табиб пациентлардың сәлеметлігін тікшіре, вакцина мақсус жиһазландырылған ашығыш жерден машинасында ясала. Территория бик зор, шуңа күрә 29 участок, шуңа күрә инде һәр 29 участокка да шулай шығып, үлкен пациентларны прививкаға шақырабыз. Вакцина ясау бригадалары һәр ишек алдында 2 шәр көн тора. Ял көннәреннән башка иртәнге 9-дан 12-гә кадәр. Бер көн алдан алар үзләренең киләселәрен белдереп, һәр подъездга менә шушындый игланнар илә. Бу 2 көндә күчмә бригада декабристлар урама 115-нче йорт янында булды. Иртәгә һәм дүшәмбе көнне 2-нче көньяк көнбатыш урама 34-нче йорт яны ишек алдында эшләячәк. Аларның графигын Сырхауханәгә шалтыратып белешергә була. Шулпан Костымова, Александр Лабанов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын тыңлы рус сайтында карап була.